Қазір мен слайдты көрсетейін. Мынау менің тұратын жерім осы да. Тағы да осы тұратын жағым. Мен өзімді дәстүрлі түрде таныстырайын. Мексикадағы сияқты. Мен өзім туралы емес, отбасымды таныстырам. Мынау Мексика менің әкем туған жер. Мынау қала емес, ранчо деп аталатын жер. Және менің анам Увальды, Техаста туған. Мына жерде көріп тұрсыздар. Мексика шығанағы. Мынаның астанасы Остин және ақш пен Мексиканың арасындағы шекара. Бүгін мен оқу бағдарламасын қалыптастыру және жүзеге асыру туралы айтам. Соңғы 20 жылда федералды, штаттық және жергілікті бағдарламаларды жасауға қатыстым, және оны бағалауға да қатыстым. Өйткені осы бағдарламаны жүзеге асыруда, бағалауда өте маңызды процесс ақшта. Және осы бағдарламаларды қалыптастыру командалармен жұмыс істедім, әсіресе осы бағалау жоспары аясында. Мен сіздерге айтатын бірінші нәрсе, онда мен әртүрлі бағдарламаларды қалыптастыруға үлес қостым. Бір нәрсе анық. Бағдарламаны жасаған кезде және оны жүзеге асырған кезде әртүрлі жолдарды қолдануға болады, және олар табысты болуы мүмкін. Бірақ ақшта белгілі бір тұжырымдар мен идеялар қабылданды. Және бұл идеялар және тұжырымдар олар таралып кетті де, олар шаблон сияқты әртүрлі тұжырымдарды адамдар шаблон ретінде қолданады, ойланбайды көп жағдайда, сол дайын шаблонды қолданып жүре береді. Орталықтанған білім беру жүйесінде ақшта бізде орталықсызданбаған жүйе толығымен деп айта алмаймыз. Және штат деп аталады, бізде енді Қазақстанда провинция деп аталатын шығар. Әр сол штат деңгейінде білім беру саласын басқарады. ақшта білім беруді басқару әртүрлі деңгейде болуы мүмкін. Федералдық деңгейде федералдық үкімет бағдарламаларды қаржыландырады. Және біз жасаған бағдарламамызды сол федералдық үкіметке өткізіп, олардың растауы, мақұлдауы бізге қажет болуы мүмкін. Бірінші, ақшта осы бағдарламаны жасаған кезде, бірінші біздің жасайтын қадамымыз ол қажеттіліктерді бағалау. Біз қай қажеттіліктерді өтейміз, сол сұраққа жауап беруіміз керек, сол бойынша баға беруіміз керек. Содан кейін команданың мүмкіндіктерін бағалаймыз, немесе қайтара бағалаймыз. Жаңағы бағдарламаның жасайтын, жүзеге асыратын команданың мүшелері сол қолынан келе алатын, соны жасай алатын адамдар ма, соны тексереміз. Мен қысқаша осы бірінші кезеңнің сипаттамасын берейін. Менің байқағаным бойынша ақшта біріншісі әрине осы команданы қалыптастыру керек. Ең бірінші маңызды қадамны осы бағдарламаны жоспарлайтын команданы жасаймыз. Содан кейін бағдарламаның мақсат міндеттерін анықтаймыз. Және орыс тіліне және бірнеше басқа тілге аударылып жатыр. Содан кейін логикалық модельді жасаймыз. Логикалық модель дегеніміз ол шаблон, және ол шаблон бағдарламаны жасау үшін қолданылады.
және ол шаблон арқылы ол бағдарлама бағаланады, оған баға беріледі. Содан кейін логикалық модель туралы айтам. Қазір бір кішігірім қосымша айтатыным бар. Мен көптеген бағдарламалардың жасалуына қатыстым. Және логикалық модель бәрінде бола бермейді, бірақ дегенмен енді көп конференция бағдарламаларында федеральдық үкімет және штат үкіметі осы модельді қолданады. Мен осы туралы сіздерге қысқаша айтқым келеді. Негізгі осы идея мен тұжырымдарды сіздерге дұрыс түсіндіру үшін. Логикалық модель дегеніміз бағдарлама менеджерлары және соны бағалайтын мамандар қолданатын құрал. Жылдар бойы осы логикалық модель сыналды, сындар да айтылды, бірақ сын негізгі сол элементтеріне байланысты. Логикалық модель дегеніміз ол шаблон. Және сол шаблон арқылы сіз бағдарламаны жасап, сол бағдарламаны бағалай аласыз, баға бере аласыз соған. Логикалық модель тиімді бағдарламаларды жасауға үлес қосады. Сондықтан ол көп жерде қолданылады ақш-та. ақш-та кең таралған. Логикалық модель бағдарлама ресурстары, оның қызметі, қорытындылары, аудиториясы, қысқа мерзімді, аралық және ұзақ мерзімді нәтижелерінің арасындағы байланыстарды сипаттайды. Логикалық модель осы бағалауға өте көп көңіл бөледі. ақш-та ол 90-шы жылдары басталған болатын. Ол кезде эвалюация, яғни баға беру, бұл жерде бағдарламаны жасау мен оны жүзеге асырудың өте маңызды болды. Яғни бағдарламаның мақсат міндеттері міндетті түрде өлшенетіндей болу керек деген қағида шыққан соң, сол кезде логикалық модельді пайда болған. Сіздер логикалық модельді қолданған кезде бағдарламаны жасау үшін оның өте маңызды бір аспектісі бағдарламаның мақсат міндеттері өлшенетіндей болу керек. Егер мысалы сіз мен мұғалімнің математикалық қабілеттерін тексердік және претест беріледі, яғни бастапқы тест беріледі, одан кейін бір белгілі тренингтен кейін тест тағы өткізіледі, яғни математикалық қабілеті жақсарды ма, соны тексереді. Педагогикалық тұрғыдан математиканы үйрету, оқыту қаншалықты жақсарды, соны өлшей алатындай болу керек. Барлық федеральдық бағдарламалардың барлығында алдын ала тест және кейінгі тест бар. Және бұл жерде мысалы сіз мұғалімдердің математикалық білімін 10%-ға көтергіңіз келеді. Содан кейін претест пен посттест өткізесіз, содан кейін осыған байланысты бастапқыда қандай болды, содан кейін ары қарай неге жеттіңіз, соны көрсетесіз бағдарламадан кейін. Бұларда бірдей компоненттер мен тұжырымдарды табуға болады, барлық логикалық модельдерде. Біріншісі ол кіргізілетін бастапқы деректер, яғни бағдарламаның жұмысына қажет ресурстар. Содан кейін шығарылатын өнім, ол шаралар, оқушылар, қатысушылармен жұмыс істейтін, қатысушылармен жасалатын әрекеттер. Мысалы, сіз мұғалімдердің математикалық білімін жақсартуымыз керек дедік.
және оның өнімі, бұл бағдарламаның өнімі белгілі бір семинарлар немесе тренингтар болуы мүмкін. Сол семинар мен біліктілікті арттыру тренингтарынан кейін белгілі бір жақсару болды ма, жоқ па, соны тексере керек. STEM-ді қолдану туралы айтатын болсақ, STEM бағдарламасын жүзеге асыру үшін әсіресе бүкіл мемлекет деңгейінде бір маңызды аспектілердің бірі математикалық білім. Мұғалімдердің осы оқу бағдарламасынға, curriculumға байланысты математикалық білімі, яғни оқушыларды осы ғылым мен техника, технологияға қарай бағыттай ала ма, сол қабілеттер соған жеткілікті ма, соны тексеру. Біз енді көбінесе жетеді деп ойлаймыз ғой, бірақ сіз бағдарламаны жасап жатсаңыз және оның табысты болуын қамтамасыз ету негізгі мақсатыңыз болса, осының барлығын ескеру керек. Оқу бағдарламасын, осы curriculumды жасаған кезде, ол бұл жерде мұғалімдердің қабілетін өлшеу керек, сол бағдарламаны жүзеге асыруға қаншалықты қабілетті. Осылардың барлығы логикалық модельдің компоненттері. Ал енді қажеттіліктердің талдауы дегеніміз не? Бірінші, қажеттілік деген не? Соны анықтайық. Ол қажеттілік деген қазір не бар және қандай болу керек, соның арасындағы айырмашылық. Яғни қазір қандай? Біз оны анықтауымыз керек бірінші. ақш-та тіпті жеке осы көздерден қаржыландыратын бағдарламада да солай. Бағдарлама бұл жерде әртүрлі халық санағы деректерін қолдануға болады. Егер сол бағдарлама қаншалықты қажет, соны анықтау керексіз, және не үшін қажет, соны дәлелдеу керексіз, қаржыландыруды алу үшін, мысалы, сол бағдарламаны жүзеге асыру үшін. STEM бағдарламасын жүзеге асырған кезде, сіздің негізгі мақсатыңыз, мысалы, математикалық білімді арттыру болуы мүмкін. Және халықаралық деңгейде бұл жерде салыстырған кезде, қала мен ауылды салыстырған кезде, мемлекет пен басқа мемлекетті салыстырған кезде, оқушылардың математикалық қабілеті STEM бағдарламасымен оқыған оқушылардың жетістіктері әлдеқайда жақсырақ болатынын көрсету керек. Әрине, бірінші бақылау тобы болады, сол бақылау тобымен жұмыс жасау керек. Яғни бақылау тобы бұл STEM бағдарламасын өтпейді. Яғни бір топ өтеді, бір топ өтпейді, сонымен салыстырмалар жасалады, нәтижесі тексеріледі. Бұл жай ғана бір кішігірім мысал. Осы мысалы, Қазақстандағы STEM бағдарламасын жүзеге асырудың негізгі мақсаты, күтілетін нәтиже, Қазақстанда 3-ші сынып оқушылардың 100% математиканы игеруге байланысты мемлекеттік талаптарға сәйкес болу. Қазіргі ағымдағы жағдай қандай? Қазақстанда 3-ші сынып оқушылардың 60% ғана негізі математиканы игеру талаптарына сәйкес келеді. Сонда қажеттілік қандай? Қалған 40% 3-ші сынып оқушыларының қажетті деңгейге математикалық білімін жеткізу. Ал енді қажеттіліктерді бағалау дегеніміз, ол жүйелі бағалау. Қажеттіліктерді талдау, былайша айтқанда.
бағалау, баға беру, эвалюация, бұл зерттеудің бір түрі деп айтуға болады. Біз әртүрлі зерттеу әдістері қолданылады бұл жерде. Білім беру саласында оны жүргізу өте қиын. Біз ондай деңгейге жасамасақ та бақылау тобымен жұмыс істейміз. Бағдарламаны жүзеге асыру өте қиын. Бұл жерде әлеуметтанудың әдіснамалары қолданылады бағдарламаларға баға беру үшін және қажеттіліктерге баға беру үшін. Және бұл жерде бұл баға беру өте жоғары деңгейде егжей-тегжейлі ұқыпты жасалу керек. Кәдімгі ғылыми зерттеудегі сияқты зерттеушінің әдістерін қолдана отырып. Бұл зерттеуді шынымен сіз жүргізесіз, жоспарлайсыз, және бірінші сол қажеттілік бар ма, соны анықтайсыз. Қазақстанда STEM бағдарламасының мақсат міндеттеріне сәйкес келетін, мемлекеттік талаптарға сәйкес келетін оқушылардың саны жеткілікті болуы мүмкін. Бірақ енді ол аса ықтимал нәрсе емес, бірақ дегенмен де бірінші тексеріп алу керек, қажеттілік бар ма? Содан кейін шынайы қажеттілік қандай, оны да анықтау керек, нақтылы. ақш-та осы бағдарламаны жасау, оқу бағдарламасын жасау, бұл үлкен арнайы сала. Миннесота университетінде, көптеген университеттерде, ірі университеттерде осы педагогикалық факультеттер болады, және сол факультеттің ішінде бөлек бағыт ретінде сол бағдарламаны жасауға арналған бағыттар болуы мүмкін. Және эвалюация, сол баға беру, білім берудегі баға беру өте маңызды арнайы сала. Осы бағалауды жүргізу үшін әртүрлі әдіснамаларды қолдану керек. Және ол әдіснамалар әлеуметтану саласынан да алынады. Әдіснамалар кейбіреулері білім беру саласында ғана қолданылатын әдістер болуы мүмкін, өйткені кейбір зерттеу әдістері білім беру саласында қолдануға келмейді. Сондықтан мұнда енді негізгі ғылыми зерттеу әдістері көп қолданылады. Білім берудегі қажеттіліктерді бағалаған кезде қоғам қаншалықты бұған мүдделі, соны анықтау керексіз. Бағдарламаның миссиясы қандай, соны анықтау керексіз. Қандай ресурстар бар, қандай мүмкіндіктер бар. Және тағы да бір маңызды нәрсе, қоршаған ортаның жағдайы қандай бұл жерде. Бұл әлеуметтік экономикалық жағдайды да ескеру керек. Бұл жерде бағдарлама қандай жағдайда, қандай ортада жүзеге асырылады. Бағалау бұл жерде қажет, өйткені сіз бағдарламаның қажеттілігі мен мүмкіндіктерін сәйкестендіру керексіз. Және бағдарламаға шынайы жүзеге асырылатын мақсат міндеттерді қою керек. Және күтілетін нәтиже де шынайы болу керек. Мен көп жылдар бойы осы бағдарламаны баға бердім, және көп жағдайда бағдарламаларға өте үлкен бір адамның қолы жетпейтін тым биік мақсаттар қояды. Бірақ тым биік мақсаттар шынайы сол уақытта, сол мерзімде қол жете алмайтын мақсат міндеттер қояды. Ондай жағдайлар өте жиі болады, және сондықтан бағдарламаның мақсат міндеттерін қалыптастырған кезде оларды неғұрлым мәнді және жүзеге асырылатындай етіп қою керек. Және барлық бағдарламалардың
ресурстар шектеулі болады. Кем дегенде енді мен қатысқандардың барлығы сондай болатын. Тағы да бір нәрсе, бағдарламаны жасаған кезде ол бағдарламаның нәтижелерін тұрақтандыру керек. Яғни уақыт өткеннен кейін соның нәтижесі де тұрақтану керек. Әсіресе қаржы аяқталған кезде, ресурстар таусылған кезде. ақш-та да бұл өте өзекті мәселе. Осы қажеттіліктердің талдауын жасаған кезде оқушылардың оқу процесін де жақсартуыңыз керек. Не үшін? Осы қажеттілікті талдау соңғы 20-30 жылда бағдарламаларды жоспарлау мен оны жүзеге асырудың өте маңызды компонентіне айналды. Өйткені оның бір себебі сол шектеулі ресурстар. Кейбір кезде бағдарламалар жасалады, өте жақсы, оның астында негіз жатады, бірақ сол бағдарламаны жүзеге асырған адамдар осы мүдделі емес, қоғам мүдделі емес болып шығуы мүмкін. Ол әсіресе әлеуметтік бір бағдарламалар болуы мүмкін. Қоғамды бұған араластыру және соған кіргізу өте қиын. Және сондықтан осы ресурстар жеткілікті ме, соған қарау керек. Бағдарламаны жасау үшін арнайы қажеттілікті анықтау керексіз, оны өлшеу керексіз, және сол бойынша бағдарлама жасалу керек. Осы қажеттіліктерді талдау бағдарламаны жасаушыларға олар осы қажеттіліктерді анықтауға көмектеседі, және сол қажеттіліктерді өтеуге мүмкіндік беретін бағдарламаларды, шынайы бағдарламаларды жасауға көмектеседі. Яғни сол қажеттіліктер талдауында анықталған қажеттілікті шынайы түрде өтей алатындай бағдарлама болатынын қамтамасыз етеді. Қажеттіліктерді талдау жобаны жасау үшін және оны жүзеге асыру үшін маңызды. Неге? Өйткені сіз бірінші қоғам түсіну керексіз, қоғамның қажеттілігін түсіну керексіз, қоғамға былайша айтқанда қызмет ету керексіз. Бұл жерде осы қызметті көрсететін адамдар осы қажеттіліктер талдауынан өзіне қажетті ақпаратты алу керек. Бағдарламаны жасаудағы біздің мақсатымыз ол әлеуметтік қызмет көрсету бағдарламасы болуы мүмкін, немесе басқа да. Ондай ақш-та өте көп ондай бағдарламалар, әлеуметтік бағдарламалар, оларды федералдық үкімет қаржыландырады. Ал білім беру саласындағы бағдарламаларда білім беру қызметтері, олардың нысаналық тобы бар, және бұл өте маңызды. Тиімді бағдарлама жасау деректерге, шынайы деректерге негізделген, ол болжамдарға негізделмеу керек. Яғни осылай сияқты менің ішім сезіп тұр деген нәрселерге негізделмеу керек. Деректер қолданылған кезде бағдарламалар әлде қайда тиімдірек болады. Өйткені бұл жерде біз ғылыми зерттеу әдістерін қолданамыз деп айттық. Осы қажеттіліктерді талдауды жоспарлау өте маңызды, өйткені бағдарламаның бастапқы қадамының бірі. 10 сессия жасауға болады 1 сағаттық. Осы қажеттіліктерді бағалау бойынша, өйткені бұл өте күрделі мәселе, және тиімді қажеттіліктерді талдау, анықтау және бағалауды жүргізу өте қиын және өте тиімді дұрыс жасалса. Ол бірінші қадам және өте маңызды қадам бағдарламаны жасау үшін. Бірінші, сіздің негізгі қарастыратын мәселеңіз қандай, соны анықтау керексіз.
Содан кейін, яғни бұл жерде проблеманы, қажеттілікті нақтылау керек, неғұрлым нақтылау керек. Және бұл жерде жоспарлау бойынша команданы жасау керек. Осы қажеттіліктерді қалай анықтайсыздар? Сол жөнінде жоспарыңыз болу керек. Белгілі бір статистикалық деректерді қолдануға болады. Алматы сияқты үлкен қалаларда, мысалы, осы қажеттіліктерді анықтау үшін статистикаға негізделу қиындау. Бірақ, мысалы, орталықтанған бір білім беру органы үшін, мысалы, білім ғылым министрлігі үшін деректерді жинау оңайырақ. Осы орталықтанған білім беру жүйесінде. Мен білім беру жүйесінде жұмыс істеймін. Әлеуметтік қызметтер бағдарламаларында білім беруде осы бастапқы деректерді алу оңайырақ. Сіз бағдарламаны жасай бастаған кезде бірінші әдебиеттерді қарастыру керек. Содан кейін STEM бағдарламасын қарау керек. STEM бағдарламасы басқа елдерде, басқа жерлерде де бұрын жүзеге асырылған. Сол бойынша әдебиеттер өте көп, соның барлығын қарастыру керек. Бұл жерде енді жаңадан велосипедтің дөңгелегін жасап шығудың қажеті жоқ. Баяғыда біреу жинақтап қойған білімді қайтадан қазбалаудың қажеті жоқ, оны жай ғана оқуға болады. Содан кейін бағдарламаның күтілетін нәтижесі қандай болмақ, соны анықтау керек. Модельдер ол осы шаблон ретінде жасалады қажеттіліктерді анықтау үшін және неғұрлым тиімді бағдарлама жасау үшін. Осы қажеттіліктерді талдауды жоспарлаудағы маңызды қадам бірінші деректерді жинақтау жүйесін жасау. Содан кейін министрлікте белгілі, мысалы, бір орталықтанған деректер базасы болуы мүмкін, және әртүрлі рубрикаторлар бойынша соларды қарастыруға болады. Содан кейін осы қажеттіліктерді анықтап талдаумен айналысатын адамдарды анықтау керек, жауапты адамдарды. Мысалы, 3-ші, 4-ші, 5-ші сыныпта оқушылардың математикадан өте жақсы негіз білім алатындай жағдай жасау керек. Бірінші солардың қажеттілігін анықтау керек, және оған жауапты адамдарды анықтау керек. Колледж студенттерінің оқушылары бұл жерде, мысалы, қатысты болмайды. Өйткені олар сіздің негізгі мақсатыңызға байланысты емес. Сондықтан қажеттіліктерді анықтағаннан кейін белгілі бір топтарға ғана бағытталу керек жұмысыңыз, бағдарламаңыз. Сізде деректерді жинақтау жүйесі ғана емес, сонымен қатар деректерді қалай, қайдан жинайтыныңыз жөнінде стратегияларыңыз болу керек. Көптеген білім беру жүйелерінде компьютерленген деректер базасы болады, бірақ деректерді жинақтау керек, оларды жазу керек, сақтау керек, яғни бұл жерде тағы да бір маңызды нәрсе. Біздің негізгі фокусымыз, мысалы, 3-ші сыныптан 6-ші сыныпқа дейін оқушылар болса, негізгі біздің нысана тобымыз. Бұнда оқушылардың нақты қажеттіліктерін анықтау керек. Алдында презентацияда айтқандай, мұғалімдердің білімі және қабілеті, директордың білімі және қабілеті, осының барлығы ескерілу керек. Содан кейін оқушылардың ғана қажеттіліктерін анықтап, сол қажеттіліктерді өтеуге мұғалімдер қабілетті ма, соны анықтамасаңыз, одан дұрыс бағдарлама шықпайды. Және бұл жерде енді бүкіл тараптардың деректерін жинамасаңыз, бағдарламаңыз соншалықты тиімді болмайды. Яғни бағдарлама өте жақсы жасалуы мүмкін оқушылардың қажеттіліктерін анықтау арқылы, бірақ та соны бағдарламаны жүзеге асыратын мұғалімдер ол бағдарламаңызды тиісті деңгейде
жүргізе алмаса, онда нәтижесі күткендей болмайды. Бірінші басымдықтарды анықтау керек, мүмкін шешімдерді табу керек, содан кейін яғни проблеманы немесе қалай шешесіз, немесе қажеттілікті қалай өтейсіз, соны ойлау керек. Содан кейін осы бойынша сіз тапқан қорытынды жасаған ақпаратыңызды өзіңіздің жүйеңіздің аясында таратуыңыз керек. Яғни қолай таратуға болады. Есеп ретінде жазып таратасыз ба қалай? Жобаны жоспарлау негізі бүкіл элементтерге қарауды қажет етеді, ұқыптылықты қажет етеді. Және бұл процесте жақсы команданы басқару болу керек. Яғни топты сол бағытта жұмыс ету үшін дұрыс басқару керек. Мақсаттарды ұмытпау керек. Мақсаттарды бір жасағаннан кейін, мақсат міндеттерді сіздің бағдарламаңыз сол мақсатқа сәйкестендірілу керек. Қазақстанда қалай екен білмеймін, ақш-та өте жиі бағдарламалардың мақсаттары мәнді емес болуы мүмкін, және немесе қолжетімді болмауы мүмкін. Бұл жерде енді егер бағалау туралы қарайтын болсақ, сіз ештеңе істемеген болып есептелесіз. Егер бағдарламаны жасап, барлығын жасап, бірақ та нәтижесінде сол алдыңызға қойған мақсатқа жете алмасаңыз, бірақ онда алдында қойған мақсатыңыз мүлде мүмкін. Бір сағатта израильдықтар мен палестиналықтардың қақтығысын шеше саламын деген сияқты мүлдем қолжетімсіз, қысқа мерзімде қолжетімсіз мақсаттарды қоймау керек. Әлеуметтік экономикалық факторлар бар, басқа да факторлар бар. Солардың барлығын ескеру керек. Жобамен жұмыс істейтін команда неғұрлым мүмкін мақсаттарды қою керек. Әрине, ол бір оңай жете салатын мақсат болмау керек, бірақ жетуге мүмкін мақсат болу керек. Егер бағдарлама мақсатқа жетсе, онда оны жоспарлаған адамдар жауапты болып есептеледі. Яғни, бұл бағдарламаны жүзеге асыратында, жоспарлайтын адамдарда ол мақсатқа сену керек, жаңа мақсатты жүзеге асыруға тырысу керек. Яғни, бағдарламаны бағалау ол сыртқы бір қосымша нәрсе емес. Яғни, бағдарламаны толығымен жасап болып, содан кейін енді осыны бір тексеріп шығатын адамды шақыру керек деген сияқты ең соңында келетін кезең болмау керек. Бағалау, бағдарламаны бағалау, талдау, оны тексеріп отыру, үнемі жүргізіліп отыру керек бағала жасалмаған кезде. Яғни, мақсатты қойғаннан бастап ары қарай соңына дейін. ақш-та, Аризона штатында мен мұғалімдердің математикалық білімдерін тексеру бойынша осы 6-7 адам болуы мүмкін бір штат ішінде. Яғни бұл жерде бағалау осы бағдарламаны жасауда өте маңызды компонент екенін ұмытпау керексіздер, және ол ең соңында келетін қадам емес. Әр бағдарламада сол бағдарламаға баға беру компоненті қарастырылған болу керек, және бағдарламаңыз шынында да мақсат міндеттеріне жете ме, жетпей ме, сол үшін де маңызды. Кейбір кезде бағдарламаларда бір мақсаттар қойылады, және кейбір кезде ол мақсаттар мен көрген кезде мен білемін ол мүлдем қол жетімсіз екен, бірақ та олар сол мақсаттарды қояды, содан кейін сол мақсаттарға жеттік деп белгілі бір деректерді жинақтайды.
Ол енді жиі бола бермейді, бірақ сондай жағдайларда кейбір кезде болады. Ол соңынан тағы да одан сайын ушыққан проблемаға әкеледі. Яғни бағдарлама дұрыс жасалған болса, енді жетпеген мақсатқа жеттім деген деректерді жинау қиын. Бұл жерде әртүрлі инструменттерді қолдануға болады, сауалнама сияқты тағы басқа. Сауалнама инструментін, мысалы, мектеп директорына барасыз, яғни сол мектептің бірінші басшысына, содан кейін онымен сауалнама жүргізуге болады. Яғни белгілі бір жоба аясында мұғалімдерінің біліктілігін арттыру үшін не істеп жатқанын соны анықтау үшін, яғни бағдарлама сәтті жүзеге асыру үшін соның барлығын ескеру керек. Білім беру саласында бұл проблема болған. Көбінесе сол оқу бағдарламасына, куррикулумға өте көп мән берілетін, мұғалімдердің біліктілікті арттыруына көп көңіл бөлетін, ал сол бағдарламаның нәтижесін, бағдарламаның өзіне баға беруге көңіл бөлінбейтін. Сол бағалау бағдарламасын жасау үшін мыналарға қарау керек. Бағалаудың сұрақтары. Бірінші, деректерді қайдан аласыз? Министрліктен бе? Содан кейін өлшеулерді қарау керек. Ол министрлік деңгейде жасалады. Бағдарлама жүзеге асырылса, орталықтанған министрлік Аризона штатында, бізде білім беру департаменті бар, штаттық, яғни штатқа жауап беретін, және бұл жерде мектептер осы бағалауды жоспарламайды. Бірақ бұндай ведомстволарға, министрлік пен білім беру департаменттеріне командалар жұмыс істейді, және олар қандай бағалау үшін сұрақтар керек, қандай өлшеулер жасалу керек. Білім беру саласында әртүрлі әдістерді қолдануға болады. Сіз тек қана бір ұстанымға сүйенбейсіз. Мысалы, оқушылардың жетістіктерін, немесе оқушылардың көрсеткіштерін ғана жеке осыны негізгі дерек деп есептесеңіз, ол бір-ақ қырынан қарау болып есептеледі. Сіз бүкіл мектепке қарау керексіз, бүкіл мектептің, барлық мұғалімдердің, барлық оқушылардың көрсеткіштеріне қарау керексіз. Сонда ғана осы өзіңіздің тақырыбыңа, сіздің аясында шынайы бір нақты өлшемдер жасай аласыздар. ақш-та докторлық білім беру, PhD білім беру деңгейінде нәтижелердің жалпылануы деген ұғым бар. Мысалы, пилоттық бағдарламада өзіңіз ашып қорытындылаған тұжырымдар жалпылама үлкен ауқымды деңгейде қолданылатындай болу керек. Үлкен рахмет. Қатысушылар, ары қарай осы бойынша сөйлескілеріңіз келсе, менің имейлім мына жерде, менің байланыс ақпаратым көрініп тұр, экранның төменгі жағында менің имейлім. Сұрақтарыңыз болса, комментарийларыңыз болса, тіпті сындарыңыз болса, айтуларыңызға болады. Мен 3 альбомды аяқтадым. Қаңтарда 3 музыкалық альбом, және менің музыкамды тыңдағыларыңыз келсе, Facebook'та Baja Arizona деген адреспен тыңдай аласыз. URL осы экранның төменгі жағында көрсетілген. Үлкен рахмет, Сорен Қауып мырза. Құрметті әріптестер, ауызша сұрақ қойсаңыздар, қолдарыңызды көтерсеңіздер болады, микрофондарыңызды қосамыз. Ауызша сұрақ қойларыңызға болады, сұрақтар болмаса, ауызша айтқыларыңыз келмесе,
чатқа жазуларыңызға болады. Қазір сұрақ қойылып жатқан жоқ. Сорен Хоп мырза, келесі вебинарларда не қарастырылады, соны айта аласыз ба, Сорен Хоп мырза? Ертең біз нақты сессияны жасаймыз. Ол бағдарламаны бағалауға арналған. Осы бойынша менің тәжірибем өте үлкен, және мен осы бағалау процесіне көбірек көңіл бөлгім келеді. Содан кейін жұма күні мен білім беру саласында ұзақ уақыт жұмыс істеп жүрмін. Және менде магистр дәрежесі, PhD дәрежесі бар, және бакалавриат бар әрине. Докторлық деңгейдегі осы көптеген сондай тренингтардан өттім. Маған ешқашан ондай сұрақ қоймаған болатын. Білім беру дегеніміз не деген сұрақты ешкім сұрамаған болатын. Ал бұл философиялық мәселе. Білім беру өкілдерінен ешкім сұраймайды білім беру деген не екен. Менің ойымша, осы 3 күнді, 3 вебинарды осы жөнде талқылау мен қорытындылау дұрыс болады деп ойлаймын. Яғни білім беру дегеніміз не? Менің пікірімше, мысалы. Мен сіздермен оны талқылаймын. Өте маңызды еңбектердің бірі. Мыңдаған еңбектерді мен оқыдым. Мен аптасына 50 еңбекті жүктеп аламын электронды форматта. Кеше 10-ын алдым. Және оқи берем осы ғылыми еңбектерді. Және маңызды бір нәрсе, W.B. Галлидің еңбегі 1956 жылғы Essentially Contested Concepts деп аталады. Яғни бұл философиялық еңбек, және ол бір өте даулы мәселелерді көтереді. Біз көп жағдайда, мысалы, білім беру деген не деген сұраққа барлығымыз жауап берсек, ешқашан біз бір жауапқа келмейміз. Әрине, бір жауапты сіз бересіз, онымен қалғандары келіспеуі мүмкін. Білім беру туралы не себепті бұлай айтып отырмыз? Білім беру жөнінде айтатындар өте көп. Жалпы қалай дамыған жөнінде, және соғыстан кейін қалай дамыды, осы жөнінде біз жұма күні сөйлесеміз.